Бата беру дәстүрі неден басталған еді? Ыбырайым пайғамбар өте қонақжай адам болыпты. Үйіне келген адамға ас бермей шығармайды екен. Асығыс жолаушының өзіне нан ауыз тигізбей жібермепті. Бір күні уақи ала келген Жебірейіл періштенің өзін дастарханға сүйрейді. Жебірейіл сонда: «Асыңа рахмет, уа Тәңірдің халилі. Мен Алланың уақиын жеткізу үшін ғана келдім», дейді асығып. Ыбырайым сонда: «Уақиды артынан айта жатарсың. Әуелі адал дастарханнан дәм тат, маған серік бол», дейді. Періште амалсыз көнеді. Дастарханға ас келсе де, періште табаққа қол созбай отыра береді. Пайғамбар сонда: «Неге дәм алмайсың?» дейді. Жебірейіл сонда: «Мен періштемін. Бұл дүниенің тамағын ішпеймін. Себебі бұл дүниенің өз тәртібі бар. 5 күн жалғанда ішкен жегеннің, көрген қызықтың есеп қисабы бар. Ертең махшар алаңында бұл пәнидегі ішкен жегеннің сұрауы болады. Мен соны ойлап, уайымдап отырмын», дейді. Ыбырайым езу тартып: «Сен онда дастарханға бата беріп, менің отбасыма дұға ет. Астың өтеуі сол болсын», дейді. Жебірейіл келіседі. Дастархан басында екеуі сырға толы рухани сұхбат құрады. Періште Ыбырайымның ықылас пейіліне риза болып, астан соң дастарханға бата жасап дұға етеді. Жебірейіл кетіп бара жатқанда, Ыбырайым оны тоқтатып: «Маған қандай уақи алып келіп едің? Айтпадың ғой», дейді. Жебірейіл сонда: «Біздің сұхбатымыз Алланың уақиы еді», депті. Осыдан бастап, астан соң дастарханға бата жасап, дұға тілеу деген дәстүр пайда болыпты. Қазақ арасында осы дәстүрдің берік орныққаны соншама, тіпті ел арасында мынадай аңыздар көп тараған. Кейбір әулие қарттар айналасында отырған адамдардың түгел ас ішіп болуын күтетін болған. Тіпті керек десеңіз, киіз үйдің есігінің алдында жем шығып отырған торғайлардың да жем жеп болуын тосқан екен. Рухани сұхбатты уақиға тегенгендіктен де әулие адамдар дастархан басында дүние сөзін сөйлеп, мағынасы сұхбат құрудан сақтанған.